Оралдағы кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына биыл 144 бала түскен. Олардың 37-сінен өмірдегі ең жақын адамдары бас тартыпты. Мемлекет тастанды балаларды қамқорлығына алуға әркез дайын. Іштен шыққан баласын тағдыр тәлкегіне тастағандардың көбі ішімдікке салынғандар екен. 9 жастағы Елвира Мүштібаевадан туған анасы бас тартыпты. Ол мұнда біраз уақыт бұрын түскен. Жақында сот болады. Сот процесінен кейін шешесі ата-ана құқығынан айырылуы мүмкін. Анасы күнде арақ ішетіндіктен Елвираның үйіне барғысы келмейді. Мен мұнда жаза келдім. Туған күніме қарай қалғанда осы жақында сот болайын деп отыр. Соны күтіп отырмыз. Мен балалар алдына дайындап отыр. Мамам марақ шет. Бапам бар ма? Бапам жоқ. Бапам қайтыс болды. Ал Марина Крайнева кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына осымен екінші рет түсіп отыр. Оның анасы да шығып кеткен, бірақ қызынан бас тартпапты. Марина жақында үйін оралады. Анасы деп көрмейді. Бұл жер маған ұнайды, тамақ беріп, киіндіріп жатыр, бірақ үйіме қайтқым келіп тұрады. Шешем ішпеген күндері бәрі жақсы. Осындай өмірді өзі таңдап алса қайсем енді. Мен оған еш ренжімеймін. Кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығындағы балалардың саны жыл сайын арта түсуде. 3 жыл бұрын мұнда 47 бала болса, биыл бұл көрсеткіш бірден 3 есеге дейін өскен. Қараусыз қалған балаларды көбіне көршілер әкеледі екен мұнда. Көшеден тауып алдық деп ары бері өткен кісілер де келетін көрінеді балаларды жетектеп. Балалар түрлі жағдайда келеді. Біреулерінің ата-анасы ішімдікке салынған болса, біреулер ата-анасынан айырылады, ата-анасы қайтыс болады. Біреулері қадағалаусыз қалады, осындай себептермен балалар осы орталыққа орналастырылады. Заң бойынша балалар кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында 3 ай ғана бола алады. Егер осы уақыт аралығында оларды ешкім іздетпелмесе, әке шешесі сот арқылы ата-ана құқығынан айырылады. 4 жастағы Алина осындай келеңсіздіктің кесірінен ата-анасынан тірдей айырылып жетім қалды. Алайда кішкентай болғандықтан ол әзірге бұл жағдайлардан бейхабар. Ата-аналарын күтеді әрине. Ата-аналарын күтеді, үйлеріне қайтқысы келеді. Басында енді бір 2-3 күн үйреніп кеткенше балалар жылайды, бірақ содан кейін үйренеді. Тәрбиешілерге үйренеді, орталыққа да үйренеді, үйреніп кетеді балалар. Қазір Оралдағы кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында 3 пен 15 жас аралығындағы 9 бала бар. Солардың жетеуін жақында ата-анасы келіп алып кетуі тиіс. Бірақ бұл балақайлардың күндердің бір күнінде мұнда қайтып оралмасына ешкім кепілдік бере алмайды. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Оралдан.